Өзгеде маңызды ақпараттары, құрылыс компаниялары еңбекақы төлемеу үшін небір айла тәсілдерді жасайды. Жылдар бойы жартып жалақы алмаған кран көлігінің жүргізушілері осылай дейді. Өткен демалыста елордада наразылық шеруіне шыққан азаматтар 1 наурыздан бастап жұмысқа шықпаймыз деп бекініп отыр. Айтуларынша, құрылыс компаниялары еңбек шартын жасамайды. Салдарынан медициналық сақтандыру, зейнетақы төлемдері жүрмейді. Жұмыс барысында опат болсақ, ешкім жауапты емес. Арада келісімнің жоқтығынан құқықтарымыз қорғай алмай қор болудамыз дейді. Краншылары еңбек шартынан бөлек жалақыны 200-ден 800 мыңға көбейтуді, ал зейнет жасын 60-тан 55 жасқа дейін төмендетуді талап етуде. Фирмалар арызды алмайды жұмысқа тұру туралы, бұйрықта шығармайды. Кейбір компаниялар бар, жұмысқа алу туралы арызды алады ғой, жұмыстан шығу туралы арызды қосалады, датасын қойғызбай. Содан кейін барады да датасын қояды да шығара береді жұмыстан, өз еркімен шықты деп. Мысалы, байыз салайық, бір компания, олар түнгісімен қоймайды, күндіз деген сияқты ол толтырақ табелдер, сол екінші төлемеудің амалын жасайды.